Сәлем, достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен овсянкадан жасалатын печеньенің сіздерге 100% ұнайтын, ең керемет, ең күшті болып шығатын рецептпен бөліскім келіп тұр. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ыдысымызды алып, екі жұмыртқаны жарып аламыз да, кішкене тұз қосамыз. Мөлшерлерім бар осы видеоның описаниесіне жазылып тұратын болады. Қантымызды қосамыз. Сұйық майымызды қосамыз да, біркелкі болғанша венчикпен жақсылап тұрып араластырамыз. Бір шай қасық разрыхлитер қосамыз. Және де біздің печеньеміз қытырлақ болып шығуы үшін 2 ас қасық осындай кукурузный крахмал қосамыз. Бұл печеньеге ешқандай ұн қосылмайды. Жақсылап тұрып осылай венчикпен араластырамыз. Енді сұлы үлпектерін саламыз, яғни овсяные хлопья саламыз. Жаңағы тез дайындалатын түрін таңдаңыздар, сонда сіздің печеньеларыңыз жаңағы жақсы болып пісетін болады. Осылай бір керек етіп қосып отырыңыздар, бәрін бірдей салып жүрмеңіздер, қою болып кету мүмкін сол себептен. Бізге қамырымыз қатты сұйық даймез, қатты қою даймез, осылай орташа болып шығу қажет. Енді силикон лопаткамен араластырамыз. Менде шамамен 170 граммдай сұлы үлпектері кетті. Осылай жақсылап бір керек етіп араластыруларыңыз қажет. Достар, мен каналымда апта сайын жаңа рецепттер шығып тұрады. Сол себептен осы видеоның астындағы подписаться кнопкасы мен қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Менің жаңа рецептерімді өткізіп алмайсыздар. Міне бізді массамыз дайын болды. Осындай болып шығу қажет. Қатты сұйық емес, және қатты қою да емес. Осындай болып шығу қажет. Видеода көрсетілгенде консистенцияда болу керек. Енді үстіне мен шоколад қосатын боламын. 100 граммдай шоколад менде. Сіздердің кез келген жаңағы жаңғақ болсын, кептірілген жеміс жидектер болсын, соны қоса беруге де болады. Енді бір керек етіп араластырамыз да, ол одан сама жаңағы қоюлана түседі. Міне бізді массамыз дайын болды. Енді пергамент қағазына шамамен бір ас қасықтай осылай орналастырып шығамын. Печеньенің формасын жасаймын. Және де арасын алшақтатып орналастырыңыздар. Өйткені қазір піскен кезде ол өзінің көлемі ұлғаяды. Сол себептен бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Сол себептен осылай арасын алшақ етіп орналастырыңыздар. Менде осы бір шай ас қасық қосқаннан 18 печенье шықты, үлкен-үлкен 18 печенье шықты. Сол себептен сіздерде осылай жасасаңыздар болады. Духовкаларыңызды алдын ала 180 градуста қыздырып қойыңыздар. Печеньеларымызды шамамен 15 минуттай пісіріп алатын боламыз. Міне біздің печеньеларымыз қызарып керемет болып пісті. Басында осылай жұмсақ болып тұрады ортасы, сосын барып суығаннан кейін қытырлақ болып шығады. Сол кезде ғана пергамент қағазынан босатасыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге 100% ұнайды деген ойдамын. Егер видео рецепт ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көп-көп рахмет.